Баян ханым, маған ментальды қартайған әйелдер ұнамайды. Олардың ешқандай жері ауырмаса да, өтірік ыңқылдайды, бала шағасының вниманиясы жетіспейді деген сұхбатын көрдім. Осы Баян Алагөзова ханым кейде тым асыра сілтеп кеттім деп ойламаймын екен. Ең алдымен мына сауалға жауап берейікші. Баян ханым ментальды қартайды деп отырған 50 мен 65 жас аралығындағы әйелдер, қазақ аналары кімдер? Қазір ыңқыл-сыңқылы көбейген 50-60 жастағы әйелдер 90-ның тоқырауында алаға барқалап, отбасын асыраймын деп денсаулығынан айырылған қазақтың әйелдері, қазақтың аналары. Сол ауыр жылдардың азабын көрген кейбір әйелдер тіпті әже жасына жетпей, бала шағасының қызығын көрмей өмірден өтіп те кеткендер бар. Бірдеңе айтпас бұрын, бүгінде ментальды бабушка деп әжуалап отырған 50-65 жас аралығындағы қазақ әйелдерінің барлығының өмірі керемет болды деп ойламау керек. Олардың жастық шағы, студент шағы, отбасында шиеттей балалары болған кезеңі еліміздің тәуелсіздік алған қиын кезеңімен 90-ның тоқырауымен тұспа-тұспа келетінін ұмытпайық. Қазір ментальды бабушка деп мысқылдап мазақтап отырған 50 мен 65 жас аралығында қазақ әйелдері, қазақ аналары қыстың қақаған аязында, жаздың аптап ыстығында қара базарда тұрды. Жер-жерден тауар тасыды, рекетке тоналды. Түні бойы ұйықтамай бәліш, манты, самса пісіріп, оны пойыз жағалап сатты. Қазақтың қара баласының қарын ашырмаймын деп жанталасты. Сіз ментальды бабушка деп менсінбей отырған жасы 50-ден асқан қазақ әйелдері сол қара базардың қиындығын көрген аналар. Әже жасына жеткенде олардың балаларына, немерелеріне еркелеуге құқығы жоқ па? Тәуелсіздік алғаннан кейін елдің экономикасын алаға барқалап жүріп аман есен алып қалған қазақ аналары, аман болыңыздар. Бала шағаларыңызға, немерелеріңізге еркелеп жүре беріңіздер. Өйткені сіздерді ол заман еркелеткен жоқ. Қазір қара баланың қамы деп ол кезде барлығын ұмыттыңыздар. Енді қартайғанда еркелемегенде қай уақытта еркелейсіздер? Ментальды бабушка деп әжуалап отырған, сіздер әжуалап отырған қазақтың аналары, олар нағыз батырлар. Қазақ елі көп болса, мен өзімнің айтқан сөзіме, ана Баян мен Динараға көп болса тарабын төлермін. Ештеңе етпейді. Бірақ та ескертіп қояйын. Бүкіл халықты мен бас көтереміз. Мына екі әйел сол сөзді мен ашу үстінде неге айттым? Қазақ тілін, ана тілін құрметтемеген үшін ол екеуі біздің елде тамаққа тойған, ақшасы бар, жағдайы бар бола тұра, қазақ тіліне, ана тіліне түкіргені бар деген үшін мен осындай олармен сөзге келдім. Комплект дейме, бірдеңе дейді өздерінің тілінде. Сондықтан қазақ халқын қолдауға шақырам. Ол осылай кете беретін болсақ, етакты заңда бізді қорғаған жоқ ана тілді. Енді мынандай шүлдірлеген әйелдер рұқсат өткеше мен айқайым содан бастап Ақтөбеде мына әйелге орысша кеш өткізуге мен туған жерімде. Соның бәрі айқай содан басталды. Сондықтан ана тілін қорғауымыз керек. Халықты соған шақырам. Мені қолдағандарың. Сонымен бірге бұл әйелдер тағы да бір жаман нәрсесі. Мына бізде мәдениет саласында бұлардың өткізген кештері әйел адамдарды бұзатын кештер. Мысалы деген би әдепті қылықтар жасайды, сөйтіп отырып сондай сөз естіге ренжіп жүр. Мысалы өткенде Алтын ханым деген кештерінде 50-дегі әйелдерді сайысқа шығарып жүр. О заманда бұл заман. Сосын өзі де мына Баян ханым концерт берген кезде, Баян шаяндарын концерт берген кезде сахнаға 2 пұтын аспанға көтеріп алып шықты. Міне осының бәрі біздің жастарға не үлгі, қандай үлгі бұлардың. Ол кеше Қыз Жібектің камзолына ақша берсе, ол кісі заң жүзінде де өте қателік жасап, өрескел. Бірақ бұл алдымызды орап, әйтеуір сыйлығын беріп құтылды. Негізі ондай тарихи бұйымға оның еңбегі сіңген жоқ. Ол кісі тірі, көзі Құдайға шүкір. Оның Баянның үйінде тұрудың өзі заңға қайшы. Қазақшасы сол. Айтжан, менің үстімнен сотқа шағымдағысы келді. Менің басты айқайым ең бірінші әйел азаматтарын бұзу бұлар. Бұлардың
Қашан біз адамдарды қылған жұмысына қарай баға емес, вот это стереотипное мышлениемен бағалап, оларды сырттан сын айтуды тоқтатамыз. То, что вот это Баян Мақсатовна, Динара Саджан, вот эта брочка деген қыз бар, которого детский сад ашқан, ей говорим, мынаусы шлюха, мынаусы худеть, мынаусы басқа. Қашанға дейін ол адамдар сіздердің стереотиптеріңіз бойынша өмір сүрмей, өзінің өмірін құрып жатыр. Если вам завидно, егер де сіз вот это а-ля правильный адамсыздар, да, мен ондай емеспін, и үйлеріңізде отырып, ешқандай жетістікке жетпеген болсаңыздар, но это ваша жизнь, да, и они өзінің өмірін сүріп, и завтра олар үйлер алдында не будут жить, мынандай қайғырып, синдром отложенной жизни. Бекер осылай біреудің елдің сөзіне қарап өмір сүрген екен, өзімнің өмірім сүрім керек екен деген адамдар бұлар. И сыртынан сын айтуды, біреуді өзің жетпеген жетістікті төмендетудің и сын айтуды тоқтатыңыздар. Лучше өздеріңізбен жұмыс жасап, и дәл солай олар сияқты сиять қылуды үйреніңіздер, и өзінің бақытты өміріні құрыңыздар. Мен көрісіп видео салдым бұл. Тапқан екесіне бір-бірлерін деп. Несі бар? Таптық, Құдайға шүкір. Таныстым. Ақтөбенің емшісі. Қолының емі күшті екені көрініп тұр. Қарайған халық келген ем алуға. Барып танысып, қолын алдым, емін алдым. Мың алғыс ол кісіге. Жалпы мен деген өмірде былай көріп танысқаннан кейін піші басқаша кісі екен, шын айтайын. Көрініп тұр, көзінен көрініп тұр, мейірімді адам екен. Енді кішкене арқасы болғасы эмоциональный кісі ғой енді. Атап мейірімді адам екен көрініп тұр. Мені көріп, сразу танып, қабылдап, емін нағылып, батасын беріп, танысып, сөйтті. Мың алғыс, Құдайға шүкір, әркімнің өз ойы бар, имеет право айтуға.